Достар, қалайсыздар? Достар, бүгін бізде новый видео, челлендж, яғни бізде бүгін өте қызықты челлендж, өйткені мына артымыздағы шариктерден байқап тұрған шығарсыздар. Достар, бүгін бізде видеода Сымбат, Әбілмансұр. Мизан, Ақнұр, және анасы Эльмира. Достар, біздің видеоны көрмес бұрын каналға тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар, достар. Достар, бүгінгі біздің челлендждің аты Шарды жарып, сыйлық ұтып ал. Дұрыс айтады, достар. Яғни мына жерде бізде бірнеше көптеген шариктер тұр, көріп тұрсыздар. Оны қазір біз белгілі бір ара қашықтықта тұрып, қолымыздағы мына құралмен лақтырып, кез келген шарды көздеп тұрып лақтырып жаратын боламыз. Мына шарлардың барлығының ішінде бір бір Тәттілер бар. Чек дейміз ба, хат дейміз ба, сондай жазылған. Оның сода тәттілердің аты жазылған. Ал ол тәттілеріміз біздің мына жерде тұр. Мінекей, түрлі тәттілер, сусындар, түр түрлімен, достар. Бір мынау қызық болып тұр, бір бар екен андай. Оны қазір енді біз ойынның барысында көретін боламыз. Біз мына жерден ататын боламыз. Эльмира. Ал енді, достар, біз қазір кім бірінші, екінші дегенді анықтап Сулифа алайық. арқылы. Сулифа арқылы. Жоқ, қолыңда, бір қолыңда ұстап тұра бер. Кел. Сулифа. Әртүрлі, Әртүрлі, әртүрлі. Мама әртүрлі. бірінші болып кетсін. Сулифа. Әртүрлі. Әртүрлі жасамасын, так жасамасын. Сулифа. Мама, Мен төртінші, сен бесінші ма? Иә. Давай. Су. Ойна. Сулифа. Сулифа. Жаным, мынаны Кел. қоймашы. Кел. Сулифа. Әртүрлі. Сулифа. Қайтадан. Атылды ғой бізден. Жоқ, мен жасадым ғой. Артта, кел. Сулифа. Сулифа. Үшінші. Кімнің үшінші? Давай екеуміз. Сулифа. Бірі, мінекей, ештеңе етпейді. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші. Мен төртінші ба? Бесінші. Бесінші, уху десең. Иә. Жақсы, иә. Достар, мінекей, біз өзіміз арамызда анықтап алдық бірінші, екінші, үшінші деп. Ал енді олай болса, біз видеомызды, яғни ойынымызды бастаймыз. Достар, міндетті түрде соңына дейін көріңіздер, өте қызықты челлендж бұл деген. Ойын барысында өздеріңіз көз жеткізетін боласыздар. Ал олай болса, біз бастаймыз. Ал енді, достар, жаңа Ақнұр мен Сымбат орындарын ауыстырып алды. Сымбат бірінші, одан кейін Ақнұр болатын болды. Давай, кеттік. Ал Сымбаттың атқанын көреміз. Бісміллә. Ой, Ақнұр, давай сен енді, кеттік. Давай демей, давай, жақында, жақында сызыққа. Давай, кеттік. Бісміллә. Ойбай. Мен ананы жарамын деп тұр едім. Осыны жарам деп тұр едім. Давай, ал аш, көрсетіп жібер мына жаққа, мына жаққа көрсет. Көрсетсе жазуыңды. Не екен? Пепси. Түсінбей тұрсың ба? Мама, жазын түсінбей. Достар, мінекей, пепси алды. Үшінші Мейіржан ба? Иә, Мейіржан. Кел, Мейіржан. Ама Мейіржан жақындатпайық. Жарған соң бүйтіп кетеді екен. Кел, келші. Жақындата. Ұшып кетеді анау. Көзіне ұшып кетеді. Осы жерде тұр. Давай, анау. Тағы да, тағы да. Иә, ала ғой, ала ғой, алтыным, ала ғой. Кел, Мейіржан, мына жерге тұр. Өзі бір нәп нәзік бала. Давай. Иә. Мына жаққа тұршы, мен өйстіп. Ей, қатты не қылмаса, анау кері қарай ұшады. Ойбай. О, сен ше, бол. Артқа тұрсын. Болды, болды. Біле, жаңа істеп көрші. Давай, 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 бол енді тез. Ё-моё! Мейіржан басына тиіп кете жаздады, маған ауызы өйстіп. Ой, Кәне. Кәнекей. Орео, ала ғой Ореоны, кәне. А, көрсете ғой Ореоңды. Жаным, жаным. Жаным. Ал кеттік, достар, енді мен. Оператор жігіт, мені көрсетіп берсеңіз. Мама деген шындан. Шар деген. Мама шындан аты. Кока-кола, достар. Соктың бәрін атып. Мінекей. Ал, самый последний. Мен ана қызылға тигізейін деп тұратын мен. Екі қызыл алайын. Жоқ, үш қызыл. Давай, кеттік. Любой. Бәрінде де. Сымбат. Давай. Сымбат. Ой! Қатты лақтыруым керек. Бүйтпесей, давай. Жай лақтыр. Жақындап ұстап тұр. Сызығын тұр. Тигізбе. Ой, әй, Мейіржан бара ғой. Құралыңды ала ғой. Біріншісі көрейін, әлі. Жоқ, Біріншісі көрейін. жоқ. Қой, ана барып қойып барам арқасынан. Кеттік, бісміллә. Ибай. Жоқ, жоқ, жоқ. Бір атсын. Артқа тұрсын, мен қорқамын, мен не қылып жатса. Неже нормально айтшы, басын. Өзіңді абайлашы, я. Ибай, я, болды енді, былайдан қойшы қазір. Ыңғайын тауып атқызамын. Давай. Мен біреуін ату керек. Тимейді. Давай, кеттік, Арман. Бля, дауысы деген жаман болады ше. Неге маған қарамайсың? Иә, бірде ұшып кетті ана жаққа. Давай, кәне. Кәне, не деп тұр? Чипсы, зеленый лук. Чипсы, зеленый лук, ал. А, аламын. Тұра тұр. Күшті. Достар, қызық болып жатса, лайк басып кетіңіздер. Комментарий Қызық жазып деп кетіңіздер. комментарийге өз пікірлеріңізді Достар, бірақ ше, жазыңыздар. жарған кезде бір қорқыныш сезім болады. Ана қорқасың, тағы өткізгің. Жа, мама. Енді шар ұшып кетеді. Е, шардың несі? Сымбат, енді Ей, Сымбаттың жақындаса, кезегі. турасына барсай. Е, жақындай. Ай, Артқа, Сымбат. Не лақтыра берші. Болды, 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 болды. Любойын көздей бер. Мен неге көздедім? Ішімде жұмырлап кетеді. Мен басым, мен. Бірінші, бірінші емес, сен біріншіні қайтесің? Мама, Бәрін. Жоқ, жоқ, Ой, болды. сен тәу баласың ба сен? Жерге. Мама, бір рет ұрсын. Қой, әртүр балам басын. Жоқ. Ал, давай. Бісміллә, абайла, бісміллә, бісміллә. Ту, балалар, балалар. Там біреу, біреу, біреу. Ама мен де көрейін да. Мейрамға ғана попытка. Бісміллә. Бола береді Болды екен енді. да. Ама мен бір рет болмай. Ой, не, не. Мен ба? Я. Болмайды ғой ондай. Мамасы неге ішті? Ну, мама, сізді болмайды. Ана қарауыз қалды ғой жаңа несі маманың айтқан. Аскания сок дейді, достар. Мінекей. Ал, бұйырсын. Клубника. Мамада уже екі қызыл зат. Мама, деуге бола ма? Мына жақтан тұрып жатыр ғой. Олар. Ал, давай, кеттік. Ана жақтан тұрып бірден екеуін де. Әбіманса, давай. Екеуін қалай айтасың? Жоқ, азыр түсіп түсіп кетуі мүмкін. Ойбай, дауысы жаман. Анам, ана қара. Ілініп қалды. Жаймен. Қанекей. Шықырлап жатыр. Достар, лайк, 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 лайк. Макси- Макси чай? А, Макси чай. Жоқ, қайсысы? Не. Мен бір чипсимен бір макси чай тұттым. Енді Соктар тез кетіп жатыр. Енді Сымбат. Жаз болғасын ғой, шөлдеп тұрмыз. Енді Давай, Сымбаттың Сымбат. кезегі. Ал енді, Сымбат. Ей, артқа. Жоқ, дұрыс, тұра берсін, тұра берсін. Болмайды ғой. У, молодец. Мама, сіздердікі болмайды ғой. Мен Не бір жай жоқ жатсың бала. ба? Не бар екен? Зың. Өттім. Бис крем печенье. Сол сынаққа береді ау деп ойлап тұрамыз. Ой, өзім де ойлап едім соны дейсің ғой, иә? Бес крем. Ал келесі кім? Мен. Давай, кеттік, ал, Ақман. Ана жақ қызыл. Жанынан көрінеді ау негізі ше. Оранжевый. Өйтіп тұр. Енді Ал. Не болды саған? Жоқ, Иә, болды. көрсінші, ал, ал, күйіп кетеді. Абайла, либо сен былай Жақындатпас. Болды. Қайтып Ұста. мынамен. Екі реттен, мен жағым екі реттен ары. Әртүр. Әртүр басына. А, болды енді, мен жақ барамын. Мен қайда? Деп қояды. Біле. Давай. Таң. Мама. Мама, не болды? Не болды? Жарама, нервім ұстап отыр. Blueberry сок. Blue, blue, синий. Мына ішінде мынадай бір алдында бір сок көрсеттік қой, Андай достар, бір бутылкада. Челленджде бутылкада ішінде мынадай бір Сулифа дәндер ойнайтын болды. ше, Сулифа. Мынау да сондай екен, мынадай бұрын Бірақ басқа көрмедім, екен бұның новый дәмі. шығыпты. Ал, давай, келесі кім? Әбілмансұр, не, сен қаш, қаш. Мама, шарға тиіп тұр ғой негізі. Сонша көзге. Болмайды. Е, ана тағы біле. Шарға тиіп Жоқ, тұр. жоқ, жоқ. Шарға тиіп тұр. Шарға тиген Тиген жоқ. жоқ. Мама, жоқ, қараңыз. Бүйтті да анау, бүйтіп кетті, мына жаққа түсіп кетті былайынан. Өтірік. Шарға Жоқ, өтірік. Өтірік емес. Ал, келесі кім? Сымбат, давай. Қуаш. Бірден бір зат. Қуаш дегендей. Сымбат соңына келеді да, жай қойып тарс еткізіп жатады ғой. Не екен? Blueberry сок емес па? Не ол? Лайф па? Чипсонный ма? Иә. Ал, бар, краб. Чипсы десе, жан табады ғой Сымбат. Мен вообще қуанышы, жаным. Кәні. Енді мен. Болса енді. Ал, Давай. соберись, я, дорогая моя. Соберись, жақындап дұрыс тұр. Давай. Бір, екі, үш. Иә. Тебе, давай. Кім? Не жақын? Жоқ, болды, ақыры екі. Екі бір уже. Болды, болмай қалған үш рет. Патша, абайлашы, көкем. Ойбай, тиді, иә? Иә, тиді. Ама жара салсын. Давай, бар, жарасыншы. Там, шаш. Лақтырма, иә? Ойбай, дауысы жаман. Әкел, әкел, әкел. Мынаны тастай салғандай. Кәне, кәне. Камераға апаш. О, күшті. Былай. Давай. Наоборот қой, наоборот қой, міне. Лавис! Ананы алып келші. Ашы, давай. Өзі жүріп бара жатыр. Ашы. Мінекей, достар, мынадай бір лавис фруктовый камушки дейміз. Иә, иә, көрейік, ал. Мінекей, достар, Қане, иісін иіске көрейін. Керемет. Ал, жеп көре ғой. Мінекей, алып жеңдер. Ала ғой, ала ғой. Ала ғой. Қандай? Сағыз сияқты. Жевательный конфет деп тұр ғой, кәне. Мен де көрейін, иә? Бисмилля. Алуға. Сағыз. Өзім үшін, өзім үшін, сосын оператор жігіт үшін жеп қояйын. Советую алуға. Алуға советую, тәтті. Тоқтата алмайсың оны бір жегеннен кейін. Достар, шынымен де керемет екен мынау. Бағана қарап жүрдім да, мынау бір басқаша екен, көрейінші деп ала салғам. Алсайшы. Ловистің өзі күшті ғой. Ала бергім келеді осы тәтті. Давай. Лайк басып кетіңіздер осы үшін. Мынандай түрі мынандай. Келесі кім? Мен ба? Байтын. Достар, енді мен. Мектепте андай дене шынықтыруда осындай дартс атқанда бәрі маған күлетін тұғын. Солақай деп. Мохито бутылка. Мынау бутылочная мохито. Мінекей. Келесі. Мен тигіземін деп ойлап тұрған бар. Ей. Отырып жатырмын ғой. Сафари сок. Сафари сок дейді, достар. Осының цвет сондай приятный, яблочный. Бұйырсын. Кеттік. Соктардың барлығы кетіп отыр. Орып жатыр. Келесі кім? Сымбат. Сымбат өзімен өзі аяқта не қалды, Сымбат, давай. Бісміллә. Иә. Болмайды ғой. Сен де сөйтіп тұрып жатсың. Бүйтіп атады. Не екен? Чипсы? Тархун. Тархун. Ана тұр. Тархун. Тархун, тархун. Жар. Ана жағын. Тархун солды. Енді кімнің кезегі? Енді Мама. Кімнің сен ба? Давай, ал. Жақына. У! Маған не Молодец. бердіңіз? Молодец. Не екен? Мына жаққа көрсетіп жібере ғой. Фанта. Фанта. Маған да білгенмін фанта. Ал, лақтыра. Бісміллә. Ал, тиді ал. Жара ғой келіп, шаш. Лақтырма, лақтырма, иә? Давай. Ей, лақтырма деп едім ғой. Бісміллә, болып кетті ғой. Я өзі апай. Чипсы зеленый лук дейді. Ала ғой бар. Ай, сметана с зеленью ма? Я. Зеленый лук деп қойғанмын ба мен? Я. Дұрыс жазаппын. Кеттік, достар, енді келесі мен. Қоя берші, кез келген жерге. Мама, жармаңыз, жармаңыз. Енді Әбіл Мансұрдың кезегі. Негізі жарам деп ойлап едім ше. Менің жаратым жоқ. Ал мен мама тигізе алмады ғой. Тигізіп көрейін. Иә, сен тигізсең. Молодец, дауысы жаман ше. Жаман сондай. Мажито. Мажито ма? Чокопай. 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 Чокопайдың осы түрі жақсы ше. Әне, давай. А, Үшеуін де. үшеу ақ қапты, достар. Кеттік. Тигізе алмайды. Менің сөзімше қатты ма білмеймін. Дуалы десең. Кәне. Ақты жағын. Көп келеді. Ал, былай тұр. Жоқ, болды, Ақнұр. Ибай, жар келіп. Лақтырма деп деді. Иә, кел. Не ол? Кәне, Кәні, көрсетші. бар не? Аласа. Ал, алшы, алшы, ал. Аса. Аш, ал. Аш, ой, молодец. Молодец, молодец, молодец. Барниді мені сүйіп жақсы көреді ғой. Тіпті өзінен бастап жейтін деген. Бірінші басын жейді. Ми, миын жейді ма? Басын жейді. Басын, бисмилля. Мен басын жейді. Бисмилля. О, дегенде. Кеттік ал. Келесі кім? Сіз. А, мен ба? Ай, ауыздарың дуалы сендердің. Давай. Кеттік ал. Енді әмма. Дауысы қатты шығады ше. Ей, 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 тұра тұр, арқасына қадап жүресің. Давай. Не ол? Не, екеуі ма не? Мен қолыма. Сникерс. Сникерс бар ма? Иә. Давай. Достар, біреуі ғана қалды. Анау жеген жерінде қалды. Последний дұрыс қой. Ой, не, давай. Иә. Ей, былай тұрсын ба? Арқаны кетер ма? Бетіңе ма? Шамалы жақындап тұр, бірақ жар енді. Көзде енді. Түспейсің, Ахмет, түспейсің. Ой, молодец. Ой, молодец. Не дейді? Мохитограция? Иә. Иә. Аса, аса. Аса. Ой, молодец. Ана ше, Ал. бүйтіп ах дейді да деп атады ғой, қытайлар көріп отырады. Ал енді, достар, мінекей, көрдіңіздер, жаңа біздің ойын барысында қандай қызықтар болды, көрдіңіздер, иә? Қазір біз кім қанша тәттілер, сусындар алғанын көрсетеді. Видеоның соңына дейін көріңіздер, кішкене қалды. Достар, мінекей, бізде видеомыз, челленджіміз, яғни соңына таяп қалды. Мінекей, барлығымыз алған заттарымыз. Жаным, Мейіржан, көрсетіп жібер. Мейіржан бірыңғай көк түсті тәттілер ұтыпты. Орео, мыналардың жағы, мынау Лавиз, бәрі Барни. көк түсті екен. Төрт төрт зат алыпты. Ақнұр үш зат алыпты. Әбілмансұр бесеу. Сымбатта үшеу, менде төртеу, достар. Достар, видео өте қызықты өтті деген ойдамын. Ана шарикті ата алмаған кезде жыным келетіні, шарик жарылғанда дыбысты қатты шошып кететінімді видеоны көріп отқанда барысында өздеріңіз комментарийге жазып кетіңіздер, қандай сезімде болдыңыздар. Достар, міне, енді видеомыз соңына жетті. Біздің каналға тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Достар, келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.